Хабарым жалғастырамыз. Солс Қазақстан облысында егін ораға енді қарқынала бастады. Жанар жағармай жеткілікті, техника сақадай сай. Тамыз айында толассыз жауған жауының салдарынан дихандар қауыма кестеден кешеуілдеп жатыр. Қазір осы өңірдегі әріптесім Самат Қайырденұлы бізбен тікелей байланыста. Ол күзгі жиын-терім жайында баяндап беруге дайын. Самат, қайырлы күн. Астықтың шығымдылығы қалай? Самат, байланыстасыз. Қайырлы күн Қасымхан, Армағайын, солтүстік Қазақстан астықтың мекені. Ризығын жерден табатын шаруалар ала жаздай баптаған егінін орып жатыр. Яғни қырдағы қарбалас қайта басталып, дала төсі дүбірге бөленді. Өздеріңіз білесіздер, биыл жаз жылдағыдан әлдеқайда ыстық болды. Бұл астықтың ерте жетіліп, яғни ерте пісуіне әкеліп соқты. Дегенмен де тамыз айының соңында толассыз жауған жауын күзгі дала жұмыстарын тоқтатып қойғаны жасырын емес. Дегенмен де мінекей бір апта уақыт болды, солтүстік Қазақстан облысында ауа райы тұрақталды, шаруалардың көңілі көтеріңкі ең бастысы. Жалпы шаруалар бұл жұмыстар қалай атқарылып жатыр екен, шаруаларды сұхбатқа тартсақ, қазір менің жанымда Қайрат Бекенов ағамыз тұр. Қайрат аға, жалпы астық орынақанына биыл қашан кірістіңіздер? Былтырғы жылдармен салыстырғанда қандай да бір айырмашылық, қиыншылық бар ма? Ия, биыл орақ науқанын 9-шы тамыз күні бастап едік, бірақ та жаңбырлардың өте көп жауына байланысты 2 жұмадан артық тоқтап тұрып қалдық. Бізде жаңбырлар 19-шы тамызда басталып кетті. Дегенмен де бүгінгі таңда күн ашылып, жұмыстарымыз жүріп жатыр. Жалпы 5500 гектар жердің 60%-ын жинап алдық. Ылғалдылығы 20%-тен төмен жинап, астық өзіміздің қамбаға апарып, сонда кептіргішпен кептіріп, өзіміздің қоймаларға салып жатырмыз. Шығымдылығы жаман емес, орта есеппен 15 центнерден беріп жатыр. Мына тұрған поле, міне, бойы тапал болса да, бұл полелер міне бүгінгі күні 20 центнерден алып жатырмыз егін шығымы. Өнімдік жақсы ғой. Өнім жақсы, качествосы да жақсы. Енді биылғы жылы бізде ана жолғы жаңбырлардан аман есен шықтық, өсірмей, жоғалтпай жинап жатырмыз. Сұхбатыңызға рахмет. Жалпы солтүстік Қазақстан облысының диқандары көктемде 4,5 миллион гектардан астам жерге ырыс дән сіңірген болатын. Ендігі міндет оны шашау шығармай жинап алу. Жалпы өздеріңіз білесіздер, қазір көрші тұрған Ақмола, Қостанай облыстарында жағдай айтарлықтай мәз емес. Біздің өңірде қалай екен, оны біз жауапты мамандардан сұрап білсек. Қазір менің жанымда облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Мейрам Жақсылықұлы тұр. Мейрам аға, жалпы осы күнге дейін облыс диқандары егіннің қанша пайызын жинап үлгерді, және де ең бастысы бидайдың сапасы қалай? Енді осы жылы сол 4,5 миллион гектардың ішінде астық және бұршақты дақылдардың көлемі 3-4 миллион гектар болады. Соның бүгінгі күнгі 37% алынды. Ол 1,2 миллион гектар, 1,5 миллион тоннасы ұрылды. Енді урожайнысы 11-де 9 центнер гектарынан шықты. Қазіргі енді уақытта мынау тамыз ай соңында, соңғы апталарында жаңбыр басталып жауды. 2 аптадан жаңа айтты ғой, 2 аптадан астам жаңбыр жауды. Соған қарағанда әрине мынау сапасы кішкене төмендеді. 23-25 клейкаминасы болды. Енді влажность қазіргі уақытта 14-20%. Натурасы 680-700-ге жуық. Осы күлі астықтарды бізде облыста 48 элеватор бар. Соның қоймаларының көлемі 6-9 миллион тон. Бүгінгі күні жаңа астықтан 380 мың тонны енгізілді. Соның бидайдың 283-ші класс 84.1% болып шығады. Енді сол қоймаларға жақсы жұмыс жасау үшін қазіргі уақытта министрлік, ауыл шаруашылық министрлік правиланы қарастырылды. Жақында шыққасын ол жанармай төмен бағасымен беруге үміттеніп отырмыз. Бұл яғни астықты кептіруге арналған жанармай? Бұл жанармай әрине, мынау астықты кептіруге біз хат жаздық, көлемін 19-8 мың тоннаға деп. Енді күтіп отырмыз. Шын сұхбатыңызға рахмет. Енді тілерім мынау берекелі науқан болсын, аман есен астығымызды жинап алайық. Ал мен сөз соңында айта кетейін, бүгінде мемлекет тарапынан осы диқандарға
жеңілдетілген жанар жағармай берілді, астық қабылдау орындары дайын. Енді тек күн райы, күн райын берсе болғаны. Сәтін салса солтүстік қазақстандық диқандар қыркүйек айының соңына дейін маңызды науқанды аяқтауды жоспарлап отыр. Астана, сөз кезегі өздеріңізде. Ya, rahmet Samat, berekeli науқан болсын дейміз бізде. Қымбатты көрермен, бізге солтүстік Қазақстан облысындағы күзгі жиын-терім жайында баяндап берген әріптесім Самат Қайырденұлы болатын.